Жетісу облысында ақтүтек боранның кесірінен жолда қалған 19 адам құтқарылды. Олар Алтынемел асуында қар құрсауында қалып қойған. Кеше кештен бері жапалақтап жауған қалың қар мен ұйтқи соққан желден Сарыөзек пен Көктал арасындағы тас жолда қозғалыс тоқтады. Күн ашықта жолға шыққан 12 көлік осы трассаның бойында не кері, не алға жылжи алмай тоқтап қалған. Алтынемел асуынан асалмаған жүргізушілер құтқарушыларға қоңырау шалыпты. Сарыөзек ауылынан жол талғамайтын трикол көлігімен жеткен құтқарушылар оларды қар құрсауынан шығарып алды. 4 адамды жедел жылыту орнына жеткізді. Төтенше жағдайлар департаментіндегілер боранды күні жолға шықпай, жүргізушілер ескертулерді илеп жүрсе дейді. Ал синоптиктер еліміздің біраз өңірінде боран болады деп болжап отыр. Апта соңында сықырлаған сары аязға ұласады. 25-ші қарашада солтүстікте, 26-ші қарашада шығыста қатты қар болжанады. Республика бойынша жел күшейеді, тұман түседі. Солтүстікте, шығыста, орталықта бұрқасын болады деп болжанады.